Астана футболшылары Европа Лигасының үшінші іріктеу кезеңіне жолдама алды. Израильдің Хапуэлімен алаңға шыққан Елорда командасы қос ойын қорытындысы бойынша 3-1 нәтижесімен жеңіске жетті. Астана Европа Лигасының үшінші іріктеу кезеңінде Швецияның АИК командасымен ойнайды. Алғашқы кездесу Астана аренада өтеді. Қазақ елінің футбол клубтары биылғы Еуропа маусымын сәтті бастады. Жарыс жолына шыққан төрт команданың үшеуі келесі кезеңге іркілмей өтті. Шахтер Литваның Атлантасын тоқтатты. Сырт алаңда тең түскен кеншілер қарымта матчта 3-0 есебімен жеңіске жетті. Екінші таймның басында Михрет Топчагиш есеп ашты. 61-ші минутта Ұлан Қонысбаев белсеніп, екінші голдың авторы атанды. Сосын алаңға тыңнан қосылған Роман Мұртазаев мергендік танытып, кездесуге нүкте қойды. Шахтер енді Хорватияның Хайдук командасын қабылдайды. Жарыс жолынан шығып қалған тек Алматының қайраты ғана. Данияның Есбюрг командасына тап болған Владимир Вайс шәкірттеріне сәл тәжірибе жетіспеді. Қарсыластар Алматыда бірде бір есебімен тең түскен. Данияда есе қайтаруға тырысқан жерлестеріміз ешқандай нәтиже шығара алмады. Қарсы шабуылдардың бірінде Есбюрг сапынан Якоб Анкерсен гол соғып, өз командасын келесі кезеңге алып шықты. Ертең Астанада кикбокстың келісті жекпе-жектер өтеді. Елордаға Қытай құрамасының үздіктері қонаққа келді. Қазақстан мен Қытай арасындағы жолдастық кездесу 7 жекпе-жектен тұрады. Дәулет спорт кешенінде керілген шаршалаңға әлем кубогының жеңімпазы Ерсайын Қасанбаев пен әлем чемпионатының күміс жүлдегері Бабыр Артықбаев шығады. Дүниежүзілік жарыстың қола медалін мойындарына таққан Шыңғысхан Тілемісов, Қанағат Нұрғалиев және Артур Сауырбаев та өз шеберлігін паш етеді. Сонымен қатар ел біріншілігінің жеңімпаздары Мерген Біләліп пен Асхат Жантұрсынов Қытай жігіттеріне қарсы тұрады. Астана велокомандасының капитаны Винченцо Нибали Тур де Франстың 18-ші кезеңінде топ жарып, жалпы есепте басты қарсыластарынан ұзай түсті. Итальяндық велошабандоз биылғы бәсекедегі соңғы тау жолында жеке дара мәреге жетті. Бұл Нибалидің Тур де Франстағы 4-ші жеңісі. Бұған дейін ол 2-ші, 10-ші және 13-ші кезеңдерде жеңіске жеткен болатын. 145 шақырымға созылған 18-ші кезеңде 2-ші болып мәресізгін Тибо Пино қиды. Француз спортшысы жалпы есептегі жағдайын жақсартып, 2-ші орынға көтерілді. Қазір Нибали мен Пино арасын 7 минут бөліп тұр. Алда 3 кезең қалды. Қанат Базылхан, хабар агенттігі.